Мемлекет башысы қорғаныс министрі Сәкен Жасұзақовты қабылдады. Ведомство башысы Нұрсұлтан Назарбаевқа қарулы күштердің қазіргі жағдайымен министрлік алдына қойылған жоспардың іске асырылу барысын баяндады. Президент әскерилерге әлеуметтік қолдау көрсету мәселесіне тоқталып, осы бағыттағы жұмыстарды қарқынды жүзеге асыруға назар аударды. Сәкен Жасұзақов қарулы күш қызметкерлерінің еңбекақысын өсіру жөнінде шешім қабылдаған үшін мемлекет басшысына көптің алғысын жеткізді. Сондай-ақ кездесуде әскерилердің баспаналарына қатысты әңгіме қозғалды. Нұрсұлтан Назарбаев министрге нақты тапсырмалар жүктеді. Жоғары болғышымызға сізді қару күштерінің көп рахмет. Мен қазір қаражат талып, солдат пен офицер, сержанттар барлығы все довольны. Прям сізге выражает огромную благодарность, признательность в этом плане. Мы сізге көп рахмет, что класқада көтерілді, жалпы жалақысы 25%-ке көтерілді. Әскерге деген қамқорлық әр уақытта солай бола береді. Ол жағынан қазір көбісі шешті, өзінің кейбір проблемалары экономист, финансы жағынан прям довольны люди. Честно говоря, қазір мынау заңды күтіп отыр по жилью. Думаю, вопрос решен, закрыт. Бұл жерде не шешіледі заңда? Когда мы докладывал, по касается вопрос, что каждый будет выплачивать за арендное жилье, и плюс он будет как бы государственное частное партнерство или же стройбанк. То есть теперь не будут ждать, пока он пенсию дойдет. Дурсполот. Дурсполот, да. Прям все поддерживают. Арендное жилье, если постепенно тюлет, Қайта-қайта беріп, оның біреу кеткені, біреуіне беріп, сөйтіп жүргенше, түгелі шешу керек.